Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Бүгін 26 қаңтар, Шымкент қаласы, Жұманов автобазарында тағы да көліктер түсіруге келдік. Көліктердің бағасын толық түсіндіріп айтамыз. И қазір біз енді әдеттегідей Тойотадан бастаймыз түсіруді. И міндетті түрде Камридің бәрін бірінші түсіріп шығамыз ғой. Бағасы көрінген қайсысын, соның барлығын сіздерге бүгін көрсететін боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер. 2013 жылғы Камри, 2,5 объем, родной краска деп қойыпты. Телефон номер міне. Келесі Toyota Sienna, 2016 жылғы, 3,5 объем, пробег 100 мың деп қойыпты, 14 миллион 700 дейді. Телефон номер міне. Бұл Toyota Sienna. Оның жанында Toyota Siennаны көре кетейік. 2016 жылы, 13 миллион 500 дейді, 3,5 екен объемы. Мінекей. 2001 жылғы, 2,4 объем, 5 миллион 200 дейді, автомат. Телефон номер міне. Toyota Highlander, 2011 жылғы, 14 миллион теңге деп тұр бағасы. Телефон номер міне. Автомат, бензин, газ жоқ. Передний ведущий, задний ведущий дейді, 100% дейді. Бағасы 14 миллион екен. Келесі 2016 жылғы, 12 миллион теңге деп тұр бағасы. Объем 2,5, срочно дейді. Телефон номер міне. Келесі Камри не деп тұр екен? Япошка, 2020 жылғы, 2,5 дейді, 45 мың пробег. Телефон номер міне. Бағасын жазбапты, звондап сұрап көріңіздер. Келесі Камри бізде SE комплектациясы екен, 2014 жылғы, 9 миллион 600 дейді. Краска завод, вложение не требует дейді. Телефон номер ғана. Қай жылғы? 2002, үш куб, европеец, 6,5 миллион. 6,5 миллион дейді бағасы. Базарна видео. Toyota Ipsum, 2004 жылғы, 2,4 объем. Телефон номер міне. Автомат екен, 5 миллион 200 деп тұр бағасы. И газ да бар екен. Келесі 2004 жылғы, 3 куб, 5 миллион 800 дейді, автомат. Телефон номер міне. Одан кейінгі ар жағында түсірдік. 2015 жылғы, 2 деп, 2 деп тұр, бағасы 11 миллион, автомат. Телефон номер міне. Келесі Камри, 2012 жылы екен, 2,5. Телефон номер міне. Бұл енді аздап тамақ деген өліп тұр ше, айып етпеңіздер. Келесі Камри не деп тұр екен? 2018 жылғы, 12 миллион 700 дейді, 2,5 объем. Телефон номер міне. 2010 жылғы, 7 миллион 300 деп тұр, 2,4 объем. Телефон номер міне. Автомат. Toyota Corolla, 2019 жылы, 9 миллион теңге деп тұр, 1,6, автомат екен, 105 мың пробег. Camry, 2006 жылғы, 43,5 объем екен. 6 миллион 800 деп тұр ма? Автомат екен. 701 753 38 98. Land Cruiser Prado 2014 жылғы, 2.7 автомат, бағасын жазбапты. Телефон номер міне, Титан диске депті. Кеш. 5 миллион 350 мың деп тұр бағасы. Полный комплект деген, автомат, 2009 жылғы, 1.6. Телефон номер міне. Келесі Toyota Camry бізде не деп тұр екен, бағасын көрейік. 2007 жылғы, европеец, 6 миллион теңге деп тұр. 3.5 объем. Өте әдемі. 702 951 06 97, автомат. Camry 2014 жылғы, 11 миллион 500 мың дейді, 2.5 объем. 701 677 43 10, автомат. Camry неше деп тұр екен, көрейік бағасын. 2006 жылғы, 2.4 деген объемы, 5 миллион 200 дейді, автомат. 2006 жылғы нормально ма, қалай ойлайсыздар? Сен оның берген сыйлығын. 2009 жылғы екен, 6 миллион теңге деп тұр. 45, міне, телефон номері мынадай. Саудасы бар дейді. Объем 2.4. Toyota Sienna 2020 жылғы, 3.5 объем, бағасы келісімді деп қойыпты. 705 899 22 52. Toyota Sienna 3.5. Camry'nin бағасын түсіре кетейік. 4 миллион 500 деп тұр. 3 куб екен объемы. 705 361 57 59. Жылын жазбапты. Аппақ болып тұрған Camry 2003 жылғы, 5 миллион 200 дейді, 2.4 объем, автомат. Келесі Camry 2018 жылы екен, 2.5, 12 миллион 500 дейді. Телефон номері міне, автомат. Toyota Avensis 2005 жылғы, 5 миллион теңге бағасы, объем 2, механика. Телефон номері міне. Келесі Camry бізде 2017 жылғы екен, 2.5, 12 миллион 500 мың деп тұр. 12 миллион 500 деп тұр бағасы. 2010 жылғы, 2.4. Ой, пробег 201 мың дейді. 7 миллион 700 дейді. Телефон номері міне. Camry 2020 жылғы, 8 ступка, 70-тік, родной пробег дейді 87 мың, бағасы келісімді. Морда, салон, бронь, бронь, пленка екен да. Телефон номері міне. Келесі Camry 2003 жылғы, 2009, 3 объемы, 6 миллион дейді бағасы, автомат. Телефон номері міне. Camry 2010 жылғы, 2.5 SE дейді, 6 миллион 800 екен. Жоқ, түсіріп жүрмін, брат. Келесі Camry 2007 жылғы, 3.5, 6 миллион 500 мың дейді. Toyota 2001 жылғы, цена 6.6 деп тұр ғой, ё-моё. Объемы 3, телефон номері мынадай. Бір рет машина тастап кетті. Келесі Камри, 2004 жылғы, 3 куб, 5 миллион 700 дейді бағасы. Телефон номер мынадай, автомат. Мында Камри, 2001 жылғы, 3 миллион 600 деп тұр. 2 де 2, автомат, телефон номер міне. 98-жылғы, 7 миллион теңге деп тұр бағасы. Автомат. Ау. Ютубқа ғой, Ютубқа. Бағаларын түсіріп шығарамын ғой. Келесі Камри, 2012 жылғы, 8 миллион 700 теңге деп тұр. Телефон номер мынадай. Автомат. Объем жазбапты бірақ.